Ақтөбеде тұрғын үйлердегі жедел сатылардың техникалық қауіпсіздігіне жауап беретін жеке серіктестік тележүргізуші Айзат Әбдісаматтың өлімінен кейін де қызметін тоқтатпайтын болды. Сот Жәнібек сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысын 4 жылға шартты түрде соттаса, қаралы лифтіні 6000 теңгеге жөндеген жалдамалы механикті 4 жылға бас бостандығынан айырды. Сот үкімді ұзаққа созған жоқ, бірден сотталушылардың кінәлерін жіпке тізіп шыққан соң артынша шешімді оқыды. Кенен Жәнібековке қылмыстық кодекстің 306 бабы 3 тармағы бойынша айыпты деп танып, 4 жылға шартты түрде бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Ал лифтіні жөндеген механик Жарылқасын Ақжанов 4 жылға бас бостандығынан айырылсын. Сонымен қатар Ақжанов жәбірленуші тарапқа 2 миллион теңге моральдық шығын өтеуі міндеттелсін. Осылайша қаралы лифтіні 6000 теңгеге жөндеп берген жалдамалы механиктің қолына сот залында кісен салынды. Алайда 3 жасар қызының көз алдында жедел сатыға қысылып қайтыс болған Айзаттың тумалары сот үкімімен келіспейді. Сөздерінше 4 жыл тым аз, ал кішкентай Кәусар үшін анасының орнын ешкім баса алмайды. Бір адам өліп отыр, Әңкәр мамасыз қалды. Қалай болады? Мамасын оны кім басады? 4 жыл деген кетеді. Қайғылы жағдайдан кейін Айзаттың жанұясы осындағы баспаналарын тастап басқа жаққа қоныс аударыпты. Ал жас келіншектің өмірін қиған мына лифт әлі күнге сол бұзылған күйінде тұр. Ашық тесік қараусыз тұрған лифтке біреу түсіп кетпесін деді ме, әйтеуір есігін тек ағашпен ғана жауып қойыпты. Алайда сот осы үйдің жедел сатыларының техникалық жағдайына тікелей жауапты болған Жәнібек сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметін сол күйінде қалдырып, тек оның 4 жылға шартты түрде сотталған басшысын алдағы 5 жыл көлемінде коммерциялық ұйымдарды басқару құқығынан айырды. Елімізде жедел сатысы бар 8000-ға жуық көпқабатты үй бар, ал сол үйлердегі лифттердің саны 23000-ға жуықтайды. Оның тек тең жартысын ғана техникалық жағдайы жақсы болса, қалғаны ескірген, күрделі жөндеуді немесе ауыстыруды қажет етеді. Ал сол жедел сатылардың техникалық қауіпсіздігіне жауап беретін 300-дей жеке компания бар екен. Алайда халық тұрғындардың қауіпсіздігінен гөрі өз қалталарын көп ойлайтын, сол жедел сатылардың қызметі тоқтатылып, лифт шаруашылығы бұрынғыдай мемлекеттің құзырына қайта берілсе екен дейді. Мүмкін сол кезде тұрғын үйлердегі жедел сатылардың күйі жақсарып, қайғылы жағдайлар азаяр деген үмітте. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.